Assalomu alaykum talabalar. Bugungi temamiz o'simliklarda uglevodlarning sintezi, o'simliklarda energiya sistemasining formalanuvi, uglevodlarning tarqaluvi. Rejasi 1-chi uglevodlar haqida ulama tushunib, 2-chi jaqtliq talab qilmaydigan fotosintez reaksiyalar, 3-chi o'simliklardagi energiya sistemasi haqida, 4-chi aerob demалу. Birinchi uglevodlar haqida qisqacha ulama tushunib berib o'taman. Uglevodlar bu tekarnan o'simliklarda keng tarqalgan birikmalarning biri bo'lib hisoblanadi. Ular o'simliklarning quramida 80-90%ga shikim uchrasadi. Uglevodlar fotosintez protsessinde to'planadi, ham demалу vaqtida bular tarqalib o'tiradi. Mana sol vaqtda ular ko'p energiyani ajratadi. Міне сол энергия организмде зат алмасу процесінде, ямаса дем алу уақытында бұл энергиялар сарпланып отырады. Углеводлар өсімдіктерде запас зат сипатында топланады, белоклар, нуклеин кислоталар, майлар пайда болуында үлкен ахмиетке ие болып есепланады бұлар. Бұл углеводлар хар түрлі қасиетке ие, олардың молекуляры бірікпелері де хар түрлі болады. Олар кристаллы, ямаса аморфлы болады. Ямаса суда еритуғын, хам ерімейтуғын халда болады. Бұл неде көріп тұрғаныңыздай, углеводлар дүзілісіне, құрамына, хам қасиетлеріне қарай бұлар тикарынан екі группаға бөлінеді. Яғни, апуайы, хам құрамалы углеводлар болып екі топарға бөлінеді. Бұл көріп тұрғаныңыз апуай углеводлардың ұлымы формуласы, бұл формуласы болып есепланады. Бұлар тикарынан гидролизленбейді, оларды моносахаридтер деп атайды. Себебі бұлар суда жақсы ериді, хам мазалы дәмге ие болып есепланады. Бұлардың химиялық қасиеті бойынша полиоксиадегидлер, хам полиоксикетонлар болып есепланады. Демек, бұлардың молекулаларында альдегид, ямаса кетон группалары, хам бірнеше спирт группалары бар екен. Енді құрамалы углеводлар. Құрамалы углеводлар бұлар гидролизленеді, яғни гидролизленгенде кислота ямаса ферменттің қатынасында апуайы углеводлар, ферменттің қатынасында апуайы углеводлар пайда болып отырады. Бұлардың формуласы да не көріп тұрғаныңыздай. Бұл құрамалы углеводлар тикарынан екі неге топарға бөлінеді. Біріншісі олигосахаридлер, екіншісі полисахаридлер болып екі топарға бұлар бөлінеді екен. Олигосахаридлер бұл тикарна олигос грекше сөз болып, кішкене, яғни көп болмаған деген мән аңлатады. Бұнда бірікпелер өз құрамына көп болмаған моносахарид молекулаларды молекулалардан тұрады, яғни бұлар суда аңсат ериді, һәм аңсат кристалланып, мазалы дәмге ие болып есепланады. Ал полисахаридлер болса, бұлар жоғары молекулалы, олар өзлерінің құрамында бірнеше жүзлеген, ямаса миллионлаған молекулаларын тұтады, бұлар суда жақсы ериді бұларды, айрымлары коллоид қасиетлерге коллоид қасиетлерге ие, оларға мазалы дәм беру, бұларда мазалы дәм беру қасиетлері бұларда жоқ болып есепланады. Барлық реакциялар жиынысы тикарынан екі басқышты өз ішіне алады, яғни бірінші басқыш бұл жақтылықта өтетұғын реакциялар, екінші басқыш болса қараңғылықта өтетұғын реакциялар болып екі басқышты өз ішіне алады. Сіздерге тикарынан екінші басқыш керек, яғни қараңғылық басқышы. Бұл қараңғылық басқышында реакциялар жақтылық талап қылмайды, ал карбонат ангидриттің өзлестірілуімен байланысты болады. Жақтылықта өтетұғын фотосинтез реакцияларында пайда болатұғын, яғни аденозин трифосфат, һәм дигидроникотин амид аденин карбонат ангидриттен углеводлардың пайда болуында қатынасып отырады.
Bunda өсімдіклердің карбонат ангидритті өзлестірілуінде жақтылық талап қылмайды. Олар қараңғылықта аңсатылықпенен өтеді. Бұл фотосинтез процесінде қараңғыда өтетін реакциялардың бар екендігін инглес ілімпазы Блекман тарапынан 1905 жылы анықланған. Мына карбонат ангидритті өзлестіруменен байланысы болған, яғни қараңғыда өтетін реакциялар хақында тек қана жаңағы биохимияның жаңа ұсылларынан қолдану нәтижесінде анықлауымыз мүмкін. Бұндай ұсылдардың бірі бұл радиоактив, яғни углерод атомларынан пайдалану болып есептеледі. Бұнда тикарының углерод 14 атомлары жәрдемінде фотосинтез процесінде жасыл өсімдіктер өзлестірген карбонат ангидриттің жолын һәм пайда болатын аралық затларды анықлауымыз мүмкін. Бұл фотосинтезде өзлестірілген карбонат ангидриттен қандай қылып углеводтар пайда болуын анықлауымыз біраз қиын болып есептеледі. Яғни бұл процесте әр түрлі аралық затлар пайда болады. Бұл затлардың көпшілігі мұғдар жағынан жүда кем болады. Бұндан тасқары химиялық жақтан бір-біріне ұқсас болады бұлар. Соның үшін бұларды ажыратып алу біраз қиын болып есептеледі. Бұл қараңғыда өтетін реакцияларда карбонат ангидрит углеводларға шекем қайтарылады, бірақ бұлар өткір оксидленетін зат болғандығынан углеводларға шекем қайтарылған уақытта бұларда мәлім мұғдарға шекем энергия сарпылауы керек болады. Бұл энергияны тикарына олар фотосинтез процесінің жақтылық реакцияларында пайда болатын аденозин трифосфаттан алып отырады. Кальвин теориясына тән карбонат ангидриттің акцепторы риболоза 1,5 дифосфат болып есептеледі. Риболоза 1,5 дифосфат риболоза 5 фосфаттың аденозин трифосфат есебіндегі фосфорлануы нәтижесінде пайда болады. Бұнда риболоза 1,5 дифосфаттың энол формасында, яғни карбонат ангидрит біріктіруі нәтижесінде 6 углеродтан тұрақлы аралық зат пайда болады. Бұл зат тикарынан бір молекула суды біріктіруі нәтижесінде тез тарқалады, һәм 3 фосфоглицерат кислота пайда болады. Бұнда пайда болған 3 фосфоглицерат кислота 1,3 дифосфоглицерат кислотаға айланып отырады. Демек, бұл процесте және бір молекула аденозин трифосфат сарпланып отырады. Демек, бұл реакцияда пайда болған 1,3 дифосфоглицерат кислота жоғары реакция қасиетіне ие болғандықтан ол аңсатылықпен реакцияға кірісіп кетеді. Ал ферментатив реакция нәтижесінде 1,3 дифосфоглицерат кислотадан 3 фосфоглицерат альдегид пайда болып отырады. Демек, бұл реакцияда циклдық болмаған фосфорлануда аденозин трифосфатпенен бір қатарда пайда болған дигидроникотин, амид аденин һәм қатынасады. Енді өсімдіктердегі энергия системасы хақында. Бұнда қияш радиациясы өсімдіктер тарапынан органик затларды химиялық энергияға айландырады. Бұнда органик затлардың оксидленуі экзоргоник процесслер, ямаса диссеминация деректері болып есептеледі. Бұл диссеминация тикарынан екі формасы бар, яғни демалу һәм ашу болып есептеледі. Биологик затларды пайда болуы, ямаса эндергоник реакциялар сыртқы орталықтағы затларды өзлестіру үшін энергия сарпылап отырады. Яғни, бұған жаңағы фотосинтез процесін мысал етіп келтірсек болады. Табиеттағы барлық организмдер энергияны қабыл қылуына қарай үш топарға бөлініп отырады. Яғни, бірінші хлорофилл өсімдіктер. Олар жаңағы, олар үшін энергия дерегі болып, жақтылық кванты,
болып есептелінеді. Ал екінші адам һәм хайуанлар. Олар энергияны органик затлардың оксидленуі есебінен алады. Яғни углеводлар, майлар, белоклар, сияқтылардың оксидленуі есебінен алып отырады. Үшінші микроорганизмдер. Олар энергияны специфик болған органик, ямаса анорганик затлардың оксидленуі есебінен алады. Өсімліклер, ямаса басқа барлық тірі организмдер пайда болушы затлар, олар энергия алмасуы, физика, һәм химия нызамларына толық бойсынып отырады. Соның үшінде бұл системалар нызамларға һәм принциплерді толық қолдануы мүмкін. Термодинамика, ямаса энергетика пәні системалардағы энергияның һәр түрлі формаларының өзара алмасуы, ямаса норма өзгеруін үйреніп отырады. Яғни бұл энергиялар химиялық, ыссылық, механик, электрик, жақтылық формаларында болады. Система түсінігі бұл тикарынан үлкенділігі, тығыздылығы, температурасы, басымы, реңі, магнит һәм электрик майданлары болғалығы сияқты характерлерге ие болып есептеледі. Бұл системалар гомоген һәм гетероген болып бөлінеді. Және системалар гомоген һәм гетероген болып бөлінеді. Гетероген системалар екі ямаса бір қанша айрым пазалардан ибарат болып есептеледі. Бұлар тикарының бір-бірінен сыртқы тарапы жағынан ажыралып тұрады. Системалар бұлар ашық ямаса жабық болуы мүмкін. Жабық системада масса һәм энергия системаны өзгеру процесінде күшеюі ямаса кемеюі мүмкін емес. Ал ашық системада болса, масса һәм энергия кемеюі ямаса көбеюі мүмкін болады. Соның үшінде өсімдіктер ашық системаға кіртіледі. Енді аэроб демалу. Яғни бұл демалудың аэроб басқышы болып есептеледі. Бұл басқышта ол пиролизм кислота карбонат ангидритпенен суға тарқалып отырады. Бұл процесте аэроб шарайатында пайда болған бір қатар аралық затлардан ди һәм три карбон кислоталар қатынасады. Соның үшінде титрат ди һәм три карбон кислоталар циклы деп аталады. Демек, бұл реакциялардың түзілісін 1930 жылы Инглс биохимигі Крипс тарапының ұсынылғалығы себеплі оның атын Крипс циклы деп атаған. Бұл тикарынан хайуалардың организмінде көрген. Өсімдіклерде һәм бұл система бар екенлігін 1939 жылы Инглс алымы Сибнер тарапынан анықланған. Пироват кислота аэроб шарайатында алдын активтескен бірікпей ацетил коэнзинге айланады. Бұл активтескен ацетил коэнзиннің оксидленуінен циклдық процесслер басланады. Бұл Крипс циклының бірінші басқышында ацетил коэнзин А оксала ацетатпенен өзара реакцияға кірісіп, титрат кислота пайда қылып отырады. Бұл реакцияда титрат синтетаза ферменті қатынасады, һәм бұл жағдайдағы ең тикарғы өнімлердің бірі болып есептеледі. Міне, соның үшінде бұл процесті титрат циклы деп аталады. Демек, титрат кислота аконитаза ферменті қатынасында дегидратацияланады, һәм цис аконит пайда қылады. Бұл цис аконит кислота өзіне және бір молекула суды біріктіріп алады да, изотитрат кислотаға айланып отырады. Изотитрат кислота және дегидратацияға ұшырап, оксалоцуксенат кислотаға айланады. Бұл реакцияда изотитрат
тетрадегидрогеназа ферменті қатнасады. Демек, оның актив бөлімін никотин амид аденин динуклид құрайды, һәм бұл реакцияда дегидро никотин амин аденин қайтарылады, аденинге қайтарылып отырады, һәм тезлікпенен олар оксало суктенат кислотаға декарбоксилленіп, альфа кетоглутар кислотаға айланады. Кейін және альфа кетоглутар кислота және декарбоксилленеді, һәм нәтижеде ол карбонат ангидритті ажыратып шығады. Һәм никотин амид аденин динуклеотид һәм сукцинил козин А пайда болады. Сукцинил козин синтетаза ферменті аденозин дифосфат һәм фосфат кислота қатынасында энергияға бай болған сукцинил козин А-дан сукцинат кислота пайда болады. Һәм аденозин трифосфат ажыралып шығады. Кейін сукцинат кислота оксидленіп, фумарат кислотаға айланып отырады. Бұл реакцияда сукцинат дегидрогеназа ферменті қатынасып отырады, ал бұл ферменттің актив бөлімі флавин аденин динуклеотид болып, ол дегидрофлавин амид аденинге қайтарылып отырады. Кейін фумарат кислота және бір молекула суды өзіне біріктіріп алады да, кейін фумараза ферменті қатынасында малат кислотаға айланып отырады. Демек, бұл кислота өз нәубетінде малат дегидрогеназа ферменті қатынасында оксалоацетат кислотаға айланып отырады. Ферменттің актив бөлімі етіп никотин амид аденин динуклеотид қылып, бұл реакция процесінде сол никотин амид аденин динуклеотидке қайтарылып отырады. Кейін ақырында пайда болған оксалоацетат кислота өз-өзінен тез энол формаға өтеді де, һәм жаңа ацетил козин А молекуламенен бірігіп, және жаңағы циклді бастап отырады. Солай етіп, әрбір циклде бір молекула пиролизум кислотадан 3 молекула карбонат ангидрит ажыралады, 3 молекула су қатынасады, һәм 5 жұп водород атомы қатынасып отырады. Демек, бұл реакцияларда никотин амид аденин динуклеотид, дигидроникотин амид аденин, флавин аденин динуклеотид, һәм бір молекула аденозин трифосфат ажыралады екен. Енді бүгінгі лекциямыз сұның менен жұмақланды. Қадағалау сұраулар, сіздер үшін қадағалау сұраулары берілген. Міне, бұл сұрауларымызға мына төменде көрсетілген әдебиетлардан пайдаланған халда, һәм басқа да әдебиетлардан пайдаланған халда жауап берсеңіз болады. Қатыларыңыз үшін рахмет.